Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың ұлттық құрама мүшелерімен бүгінге жоспарланған кездесуі кейінге шегерілді. Себебі атлеттер мен жаттықтырушылардың көбінен коронавирус инфекциясы анықталған. Бұл туралы президенттің кеңесшісі баспасөз хатшысы хабарлады. Берік Уәли спортшылар мен бапкерлердің тезірек сауығып кетуін тілеп, мемлекет басшысы олимпиада жүлдегерлерін міндетті түрде қабылдайды. Кездесу тамыз айының соңында Ақордада өтеді деп жазды. Айта кетейік, кеше ғана президент Париж олимпиадасынан жүлделі оралған бір топ спортшы мен жаттықтырушыны мемлекеттік наградамен марапаттау туралы жарлық шығарды.